Махамбет Өтемісов атындағы Батыс Қазақстан университетінде студенттердің 15-ші республикалық пәндік олимпиадасы өтті. Оған еліміздің жоғары оқу орындарының студенттері қатысты. Білім сайысының мақсаты болашақ мамандарды одан әрі ғылыми қызметке тарту және еліміздің ғылыми әлеуетін кеңейту үшін олардың құзыреттіліктерінің қалыптасу және даму деңгейін анықтау. Олимпиада 2 кезеңнен тұрады. Алғашқы бөлімде биология пәні бойынша құрастырылған теориялық тапсырмаларды орындайды. Ал екінші кезеңде практикалық жұмыс жүргізеді. Білім сайысының өту барысын қазылар алқасымен қатар тәуелсіз сарапшылар да бақылады. Сегодняшняя олимпиада она организована. Олимпиада жоғары деңгейде ұйымдастырылған. Мұндай бәсекелерде студенттер өзінің биология пәні бойынша білімін дәлелдей алады. Сонымен қатар олардың қабілеті білікті маман болып қалыптасуына ықпал етеді. Жоғары оқу орындарының арасындағы бәсекелестікті де арттырады. Олимпиада Махамбет Өтемісов атындағы Батыс Қазақстан университетінің биология және экология кафедрасының ұйымдастыруымен биыл 15-ші рет өткізіліп жатыр. Оған еліміздің 15 жоғары оқу орнынан 30 студент қатысты. Олимпиаданың мақсаты мамандарды, болашақ мамандарды одан әрі ғылыми қызметке тарту, еліміздің ғылыми әлеуетін кеңейту үшін олардың құзыреттіліктерін қалыптастыру және даму деңгейін анықтау. Олимпиаданың жеңімпаздарын анықтау үшін әділ қазылар алқасы құрылған. Әділ қазылар алқасының шешімі бойынша ең көп ұпай жинаған жеңімпаз команда анықталады. Олимпиада жеңімпаздары арнайы дипломдармен марапатталды. Ажар Гүләлиева, Асланбек Саламатов, Таңшолпан Әмірханова, Ақжайық телеарнасы.